Байқап тұрмын, көңіл күйің жоқ сияқты. Иә, мен көңіл күйім жоқ. Не болды енді, айтсаңшы. Бір сыған қызға ғашық болып қалдым. Мәссаған! Енді сол қызды маған қалай да болсын қаратып алу керек. Шәмші, өмір сөйтесің бар ғой. Алдында бір арыстың жағасына бір қызға ғашық болып қалдың. Одан кейін қайықтағы бір қызға ғашық болып қалдың. Біресе дүнген қызына ғашық боласың. Одан кейін келіп ақ бантик таққан бір қызға ғашық болып қалдың. Бір қыз ғой соның бәрі. Дүнген қыз ақ бантик тағып, арыстың жағасында жүр екен. Қайыққа отырып ары бері қыдырдық. Ал анау ше, бақыт құшағында. Оны айтпа, ол на эмоция шыққан ән ол. Қысқасы досым, мен қазір барамын да Изольданың қолын сұраймын. Кімнен? Бароннан. Баронда!